Бұл Жұмабаев пен Назарбаев көшесін байланыстыратын Исмайлов көшесі арық салу жұмыстары 1 тамызда басталып, 42 айына дейін аяқталмақ. Бүгінгі таңда ол 80% орындалды. Мердігер компания әр үйге апаратын жолға асфальт төсемек. Қаладағы су басу қаупі бар. Барлық көшелерді зерттедік. Қазіргі таңда 170 шақырым жолға арықтар мен суағарлар орнатылған. Биылғы бюджеттен 300 миллион теңге, өткен жылғы қордан 100 миллион, жалпы 400 миллионға жуық қаражатқа биыл жауын суына арналған кәріздер салынып жатыр. Бұл 6 жобаның құны. Жыл соңына дейін жұмыстар аяқталады. Әсіресе жұмысшы кентінде Халдурин көшесінде нөсерден кейін көше көлге айналады. Осыны болдырмау үшін жасалып жатқан жұмыс. Сондай-ақ облыс әкімі Петропавл жылу желілері жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атқарған жұмысын көрді. Алматы көшесі бойында ұзындығы 1674 метрді құрайтын қалалық жылу магистралі жөнделіп жатыр. 2021 жылға арналған жоспарға сәйкес серіктестік құбырдың 908 метрін қайта жаңартады. Бұл жұмыстар 4 мамырда басталып, 30 қыркүйекке дейін аяқталады. Проект рассчитан на 3 года. Бұл жоба 3 жылға жоспарланған. 2020 жылы Пионер көшесі, биыл Алматы көшесінде жұмыс жүргізілді. 2022 жылы Назарбаев көшесіне өтіп, құбырларды сорғы станциясына қосамыз. Яғни 3 жылда жылу беру магистралі толығымен жөнделеді. Бұл салынып жатқан ғимараттарды жылумен қамтамасыз етуге септігін тигізеді. Жақын маңдағы тұрғын үйлерді жылумен қамту біршама жақсармақ. Жөндеу жұмыстары аяқталған соң Назарбаев және Жұмабаев көшелерін байланыстыратын Алматы көшесі абаттандырылып, жаяу жүргіншілерге арналған жол салынбақ. Ол үшін бұл жерден 20-дан аса гараж алынды. Сондай-ақ Жұмабаев көшесін 15-26 тамызда ашу көзделген. Көпқабатты үйлердегі жедел сатылардың да мәселесі біртіндеп шешіліп келеді. Назарбаев көшесі 136 үйде нұрлы жер бағдарламасы бойынша биыл лифт орнатылды. Жедел сатының құны 13 миллион теңгеден асады. Бұл үйде 100 пәтер бар. Өткен жылдың аяғында 8 көпқабатты үйде жедел саты мүлдем істемей тұрғаны анықталып, биыл барлығына орнатып жатырмыз. Өткені жылдан жылға шаһардың бюджеті көбейіп келеді. Биыл 67 миллиард теңге құрап отыр. Осы қаражатқа жылу желілері, лифттер, балалар алаңқайлары, жолдар жөнделетін болады. Бір подъезде 100 пәтер бар. Бірінші екінші қабаттарын санамағанда 72 пәтер иесі 7 жыл 2000 теңгеден төлеп тұрады. Жедел сатыны 2,5 жыл күттік. Тұрғындар өте қуанышты. Көптен күткен лифтіні таза әрі ұқыпты ұстау үшін бейне камераларды да орнаттық. Биыл сондай-ақ Алтынсарин көшесі 266 үйдің шатыры ауыстырылып, қосымша жөндеу жұмыстары жүргізілген. Оған қала бюджетінен 33 миллион теңге бөлінген. У нас теперь на очереди 14 домов. Да, в этом году мы 14 домов сделали, да? 14 домов планируем. Средства есть, проектно-сметную документацию, сейчас экспертиза уходит, 7, на 7 домов уже вышли, и уже подрядчики определены, начнем работать. Ничего, вот осенний период работы не будет продолжаться? Будет продолжаться? Будем продолжать, успеем. Да, мы успеем, и у нас практика есть, что строители, которые работают не первый год, они укрывают. В зимний период даже наоборот дождей нет и продолжает работать. Ал Жуков және Болатбаев көшелерінде орналасқан тұрғын үйдің маңында автокөлік тұрақтары салынды. В этом году самая основная задача была парковку сделать. Бұл жерде дұрыс жол да, балалар алаңқайы да болған жоқ. Автокөлік иелері көліктерді қалай болса солай қойып, балалардың ойнайтын жері болмаған еді. Бұл тұрақты асыға күттік. Барлық жолақтар сызылған, аулаға түгелдей асфальт төселді. На этот год уже в целом по городу 35 сделано парковочных мест. Биыл 35 тұрақ салынды. Оның 25-сі аула ішінде. Жалпы осы жылы 60 аулада асфальт төсеу жоспарланған. Қазіргі уақытта 78 аулада жол жөнделді. Солнечный 2 кентінде инженерлік инфрақұрылымдық желілердің құрылыс жұмыстары қызу жүргізіліп жатыр. Болашақта мұнда тұрғын үй кешендері бой көтермек. Биыл бұл жерде су құбырлары, электр желілері орнатылады. Жол да салынып жатыр. Болашақта Солнечный 2 кентінде үйлер салынып, шағын қалашыққа айналады. 2000-нан аса солтүстік қазақстандық бұл жерде үйлерін сала алады. Құрылыс жұмыстары 2020 жылы басталды. Жоспар бойынша биыл аяқталу керек. 57 километр жол, 10 шақырым су құбыры, 27 электр тарату желісі іске қосылуы тиіс. Жұмыс көп, сондықтан жоспардан ауытқушылық болуы да мүмкін. Соңғы 2 аптада аймақта коронавирус жұқтырғандар саны 1,2 есеге артты. Хабит Мүсіреп, Файыртау, Уәлиханов, Мамлют аудандарында COVID-19 ауруына шалдыққандардың саны ерекше көп. Период с 4 по 17 августа предположительно
Үшімен 16-шы тамыз аралығында 2224 вирус жұқтырған адам тіркелді. Болжам бойынша тұрғындардың 52% сауда объектілеріне барған кезде, 24% жұмыс орнында және отбасында, 15% қоғамдық көлікте, 4% пошта, банк, халқа қызмет көрсету орталықтарында, 3% бұқаралық отбасылық іс-шараларда жұқтырған. Тағы 21 жағдайда адамдар қоғамдық тамақтану нысандарында және 11 жағдайда спорт нысандарында жұқтыруы мүмкін. Аудандарда ауруға шалдыққандардың саны азаймай тұр. Облыс әкімі мониторингтік топтардың жұмысын сынға алды. Работе мониторинговых групп необходимо усилять. Мониторингтік топтардың жұмысын барлық аудандарда күшейту қажет. Мысалы, Ақжар ауданында мониторингтік топ мүлдем жұмыс істемейді. Ауру жұқтырғандардың саны өсіп жатыр. Тиісті органдардың белсенділігін көріп тұрған жоқпын. Өкінішке орай, бізде қауіпсіздік талаптарын сақтамайтын азаматтар бар. Бұл жұмыс толық вакцинацияға дейін және ұжымдық иммунитет толық қалыптасқанға дейін күшейтілсін. Имундау жұмыстарында да белсенділік төмен. Мәселен, екпе алғандар көрсеткішіне сәйкес, Уәлиханов, Тайынша және Қызылжар аудандарында адам саны аз. Бұл аудандардың тұрғындарының жартысы вакцинаның алғашқан компонентінде әлі алмаған. Сондай-ақ жүкті әйелдер бұл дертке жиі шалдыға бастады. 15 шілдеден бастап 61 болашағына коронавирус жұқтырды. Ситуация по беременным можно называть. Жүкті әйелдерге қатысты жағдай қатты алаңдатарлық. Пандемия басталғаннан бері 511 жағдай тіркелсе, 500 әйел емделіп шықты. Бүгінгі таңда 11 әйелдің халі ауыр. Стационарлық емдеуде 7 адам жатса, оның екеуінің жағдайы нашар. Біреу өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Айта кеткен жөн, жүкті әйелдерде ауру өте ауыр түрде өтіп жатыр. Жиында мектептерде санитарлық қауіпсіздік шаралары да талқыланды. Өткен жылдағыдай міндетті түрде маскалық режим, санитайзерлер, термометрия қолданылатын болады. Сыныптары желдетіліп, кварсталады. Бұдан басқа барлық білім беру объектілерінде тұрақты мониторинг жүргізу үшін ашық жүйесі енгізіледі. Білім беру мекемелерінде ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін жазғы кезеңде педагогтар мен қызметкерлер екпе алды. Бүгінгі күні мұғалімдердің 98,7%, техникалық қызметкерлердің 97% вакцинацияланды. Обучение будет вестись. Бір сынып, бір кабинет қағидаты бойынша кабинеттік жүйе жұмыс істейді. Бұл оқушылардың бір-бірімен қарым-қатынасын шектеу мақсатында қолданылады. Сабақтың басталу уақыты мен қоңырау кестесі әр параллель сынып үшін түрлі уақытта болады. Ашық қосымшасы көп жерлерде енгізілуде. Бұл жобаның арқасында бизнес карантин кезінде жұмыс істеп, келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Оны міндетті түрде әлі жалғастыру керек. Кейбіреу кәсіпкерлер әлі оны енгізген жоқ. Сондықтан біздің талабымыз бүткіл барлығы жұмыс істейтін кәсіпкерлер ашық қосымшасын міндетті түрде енгізу керек. Оны пайдалану керек адамдар. Сонда ғана адамдардың өмірін біз сақтай аламыз. Қозыбаев университетінің барлық оқу корпустары мен жатақханаларына ашық жобасы арқылы ғана кіруге рұқсат етілмек. Сондай-ақ медициналық маскалар мен антисептиктер сатып алынған. Отырыс соңында өңір басшысы қаралған мәселелер бойынша тиісті ведомство басшыларына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Облыс әкімі Құмар Ақсақаловпен бірге жастар барған алғашқы нысан Аққайың аудандағы Зенченко жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мал шаруашылығы кешені болды. Кәсіпорын 1600 басқа арналған. Мұнда симментал тұқымды әрі қара мал өсіріледі. Бүгінде кешенде 520 сиыр сауылады. Орташа есеппен біреуі 25 литр сүт береді, ал тәулігіне 12 тонна сүт алынады екен. Молоко у нас в процессе дойки сразу охлаждается. Сүт сауу барысында бірден салқындатылады және Петропавлдағы біздің кәсіпорынға жіберіледі. Бүгінгі күні мұнда 40 адам жұмыс істейді. Малдың барлығы төлдегенде біз тағы жұмысшылар аламыз. Екінші ауысымда жұмыс істейтін болады. Олар сауыншылар, малшылар, мал дәрігерлер, механизаторлар. Келесі нысан дайындық ауылы. Жолда өңір жетекшісі жастарға елді мекенде қоныс аударушыларға қандай жағдай жасалғанын және жергілікті серіктестіктің өз қызметкерлеріне қандай қолдау көрсететінін айтып берді. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер өз жұмысшылары үшін үйлер сала алады және мемлекет шығындарының 50% өтейді. Бір үйдің құрылысына 8 миллион теңге жұмсалды. Мемлекет 4 миллион теңгені өтейді. Осы жылдан бастап өте жақсы бағдарлама басталады. Пресс-турға қатысушылар дайындық агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің егіс алқаптарына да барды. Оның жетекшісі Біржан Шаймерденов алқаптарда жұмыс қызу жүріп жатқанын айтты. Мұнда 4 күн бұрын орақ науқаны басталды. Шамамен 700 тонна жаңа бидай элеваторға жіберілген. Өнім сапасы жоғары. Ауылды көрсету үшін кімге апарамыз? Біржан Шаймерденовке апарамыз. Ауылды көрсетіп, кәдімгідей сосын атқарған еңбегіңізді көрсетіп, балалар білсін, көрсін. Біраз экономикамыздың жалпы болашағы ол ауыл шаруашылығы саласында ғой.
Нау, құрғақшылық жылға қарамастан, біраз өнім алып отыр. 20 центрден алып отыр биылды. Ол алғашқы. Алғашқы, я еще... Последний посев выше будет. Кейін жасар электр жабдықтары зауытының құрылыс алаңында болды. Жоба Қызылжар арнайы экономикалық аймағында жүзеге асырылып жатыр. 22 мың шаршы метр аумақта жылына шамамен 13 мың электр жабдығын шығару жоспарланған. Мұнда 300-ге жуық маман жұмысқа орналасқан. Оның ішінде серпін мемлекеттік бағдарламасымен білім алған түлектер де бар. Жастар сондай-ақ жаңадан салынып жатқан Қозыбаев университетінің оқу зертханалық ғимаратының құрылыс алаңында болды. Оборудование сделано целиком под местное производство. Жабдықтар толығымен жергілікті өндіріске лайықталып жасалады. Яғни сіз жұмыс орныңызға келгенде қиналмайсыз, өйткені ол технологиялармен таныссыз. Мысалы, сүт фермаларына жұмыс істеуге баратындар осы жерде сүтті талдап үйреніп, параметрлер мен сипаттамаларын білетін болады. Петропавлда 500 орынға шақталған заманауи көп бейінді аурухананы түрік компаниясы тұрғызып жатыр. Жобаны іске асыру өңірде медициналық туризмді дамытуға ықпал етеді. Баспасөз турына қатысушылар экскурсиядан ерекше әсер алды. Бүгін біз солтүстік Қазақстан өңірінің кен байтақ табиғатын көрдік. Аққайын ауданында жинчика завод өндірілетін сүт продукцияларына жетіп, оның қаншалықты объемда шығарылатынын таныстық. Маған өте ерекше әсер еткені, ол өңірімізде жасалып жатқан немесе салынып жатқан ірі кәсіпорындар мен заводтардың жұмыс істеу қарқыны. Менің ойымша, бұл заводтар мен ірі кәсіпорындар болашақта өңірдің жаңа деңгейге көтерілуіне үлкен серпіліс беретіндігіне күмәнім жоқ. Баспасөз турының соңында жастар облыс әкімімен естелік фотоға түсті. Солтүстік Қазақстан облысында коронавирус жұқтырған балалардың саны күрт өсті. Облыстық көпбейінді балалар ауруханасының бас дәрігері Олег Завьяловтың айтуынша, қазір инфекциялық стационарда 27 науқас ем алып жатыр. Олардың арасында нәрестелер де 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер де бар. Наблюдается в целом по области. Пандемия басталғалы 1000-нан аса бала вирус жұқтырды. Қазір 200-ден астамы дәрігерлердің бақылауында. Біреуі дәрігердің бақылауымен үй жағдайында ем алып жатса, енді бірі жұқпалы аурулар стационарында. Басында бұл вирусты жұқтырған балалар оны жеңіл өткеретін. Қазір ауру белгілері ересектердікімен бірдей, яғни ауру өте ауыр түрде өтіп жатыр. Қазір облыстық балалар ауруханасының COVID бөлімшесінде 3 дәрігер, кезекші мамандар жұмыс істейді. Балалар ауруханасының бас дәрігері кәмелетке толмағандарды вакцинациялаудың маңыздылығын да атап өтті. Мое мнение по вакцинации. Тәжірибе көрсетіп отырғандай, қазіргі таңда вирус жұқтырғандар вакцина алмағандар. Көп мемлекеттер балаларды вакцинациялау мәселесін қарастырып жатыр. Балаларда коронавирус ауыр түрде өтіп жатыр. Барлығымызға белгілі симптомдардан бөлек іштің қабынуы, бұлшық еттердің ауырсынуы байқалады. Балаңыздың қиналғанын қалайсыз ба? Одан да ауырдың алдын алған жөн деп есептеймін. Айта кеткен жөн, Қазақстанда дельта штамының таралуына байланысты 12 жастан асқан балаларды вакцинациялау мәселесі қоғамда қызу талқыланып жатыр. Бұл Петропавл электротехникалық зауыты. Ірі кәсіпорын жақында іске қосылады. Жылына зауыт 13 мың дана электротехникалық өнім шығарып, жасалған заттың 98% ТМД елдеріне экспортқа жөнелтпекші. Петропавл электротехникалық зауыты Қызылжар арнайы экономикалық аумағында орналасқан. Бұл заманауи өндіріс шығаратын мекеме 2020 жылы мамыр айында басталған болатын. Қазіргі уақытта 42 айына завод жұмысқа қосылуына дайын. Петропавл электротехникалық зауытының құрылысы 42 айында аяқталуы тиес. Жоспар бойынша мұнда 300 адам жұмыспен қамтылады. Бүгінгі күні кәсіп орында 19 серпін бағдарламасының түлегі жұмыс жасайды. Орташа жалақысы 150 мың теңге. Бегал Рахымбаев Жамбыл облысы Бәйтерек ауылының тумасы. 2016 жылы серпін бағдарламасы бойынша Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне радиоэлектротехникасы мамандығына оқуға түскен. Қазір жас маман Петропавл электротехникалық зауытында жұмыс істейді. Қалай оқу бітті, солай осында осы заводқа келіп сөйлесіп көрдік. Жалпы интернеттен қарап заводтың тарихын біліп, қазір сол кезде негізі құрылысынан бастадық жұмысты. Сосын олар өзін біздің жоғары біліміміз бар екенін біліп, дипломымызбен келгенімізді біліп, уақыт өте келе өздеріне қарай кішкене жоғарылау ответственность жұмыс беріп, қазіргі таңда начальник отдел закупа болып жұмыс жасап жатырмын. Жұмысымыз барлық жақсы. Негізі айта кететін болсақ, бұл заводтың айлығы
жақсы, айлығы бәрін қанағаттандырады. Осылайша Allegrum Электрик компаниясы облысқа 12 миллиард теңгеден аса инвестиция келді. Жаңа жұмыс орындарын құрумен қатар өңілік бюджет кірістерін ұлғайта отырып, аумақтың экономикалық және өнеркәсіптік әлеуетін дамытуға үлесі зор. Бұл жоба Қазақстанның нарығындағы импорттық тауар үлесін азайтып қана қоймай, елдің экспорттық әлеуетін арттыруға мүмкіндік бермек. Мағжан Жұмабаев ауданында 18 ауылдық округ бар. Оның алтауында қысқа мал азығын дайындау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бір тонна шөптің құны мұнда 12-13 мың теңге тұрады. Салмағы 350 келі болатын шөптің бір теңі 3000-4000 теңге көлемінде. Кто мог, забирали. Үлгергендер шөпті даладан өздері әкетіп жатты. Үлгермегендерге үйлеріне жеткізіп берді. Көбіне өз күштерімен әкетіп жатты. Бірінші кезекте аудан тұрғындарын қамтамасыз еттік. Сондай-ақ шөпті басқа да аудандардан келіп сатып алып кетіп жатты. Шөп жеткілікті. Ауданды жем шөппен жергілікті шаруа қожалықтары қамтамасыз етеді. Фиксел жұмысшылары осы күнге дейін 12 мыңнан астам тең шөпті әзірлеп үлгерген. Бір орамда 20 келі шөп бар. Өз жұмысшыларымызға бір тоннасын 12-12 жарым мың теңгеге саттық. Біз алдымен өз жұмысшыларымызды қамтыдық. Кейін пайлеріне зейнеткерлерге сатамыз. Тек артылғаны ғана сартқа саудаланады. Ауданда шөп шабу науқаны маусым айының соңында басталды. Қазіргі уақытта қажетті шөптің 65% дайын. Петропавлда мамыр айынан бастап көшелерге қиыршық тас төсеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 118 көше ретке келтірілген. Бұл қалалық әкімдікке жүгінген тұрғындардың өтініштері бойынша жүзеге асырылды. Солнечный кентінде 10 көше ретке келтірілген. Айталық, мына центральный көшесінің бір шақырымына қиыршық тас төселді. Мұнда сондай-ақ көшелерді тегістеу жұмыстары да жүргізіліп, тамыз айының соңына дейін аяқталады деп жоспарланған. Биыл қалада бұдан басқа 50 көшеде ой шұңқырлары тегістелді. 78 аула асфальтталды. Жұмыстар тұрғындардың өтініштеріне сәйке жасалады, яғни олар әкімдікке келіп өтініш жасады, не болмаса қала әкімінің қабылдауында өз өтініштерін айтады. Қиыршық тас төсеуге өтініш жазу үшін қалалық әкімдіктің 129 кабинетіне келіп, сол жерде жаса болады. Облыста балаларына алимент төлейтіндердің саны 6165, оның 3791-і өз міндетін уақытылы орындап отыр. Жеке сот орындаушылары мен жергілікті атқарушы органдардың бірлесе атқарған жұмыстарының арқасында алимент төлеуден жалтарып жүргендердің саны бір жылда 771-ден 243 адамға дейін азайған. Балаларына берешек сомасы да бірқатар азайған. Өткен жылы 1 миллиард болса, биыл 400 миллион теңге. Судебным исполнителям принимаются меры. Алимент төлемеушілерге түрлі шаралар қолданылып жатады. Нотариалдық іс-әрекеттерге борышкердің мүлкіне екінші деңгейдегі банктердегі шоттарға шектеу қойылады. Қазақстан Республикасының тыс жерлерге шыға алмайды. Сондай-ақ іздеу салынады. Мұндай шараларға қарамастан қарыздарын әлі күнге дейін өтемей жүргендер де бар. Сондай-ақ заң бойынша борышкерлерді автокөлік құралын басқару құқығынан айыруға болады. Биыл осылайша 73 борышкер жүргізуші куәлігінен айырылды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 139 бабына сәйкес әкімшілік жауапкершілікке 68 борышкер тартылып, 29-ы қамауға алынды. 39 адам айыппұл төледі. 149 адамның ісі ішкі істер органдарына жіберілді. Ал жұмыссыз жүргендердің балаларына алимент төлеуге мүмкіндігі болу үшін өңірлік палата қалалық және аудандық жұмыспен қамту бөлімдерімен бірлесіп бос орындар жәрмеңкесін жиі өткізіп тұрады. Оған 23 борышкер келіп, 12 адам жұмысқа орналасуға мұқтаждар тізіміне енгізілген, 6-ы жұмысқа орналасты. Білімдіге жол ашық. Андрей Ударцев ұбытыда 108 ұпай жинап, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне грантқа оқуға түсті. Талапкер орыс тілі және әдебиет пәні мұғалімі болуды армандаған. Арманына қол жеткізіп, енді оқу жылының басталуын асыға күтіп жүр. Подаются документы в июле, в августе. ұбытыға өзгелері секілді күні-түні дайындалған жоқпын. Екі жыл бұрын 10-шы сыныпқа баратын кезде алдыма мақсат қойып, әрбір пәнге аса жауапкершілікпен қарап, сабағымды жақсы оқи бастадым. Тестілеудің алдында қобалжыған жоқпын. Бар білімімді жинақтап, жақсы ұпай жинадым. Мен үшін ең маңызды мамандықтардың бірі бұл мұғалім және дәрігер. Грант иегерлерінің тізімі белгілі болды. Енді университет өкілдері тегін оқуға мүмкіндік алған студенттердің құжаттарын жинап жатыр. Қозыбаев университетіне құжаттарды бірнеше тәсілмен. Біріншісі, бұл үкіметтің электрондық порталы арқылы немесе оқу орнына тікелей келіп тапсыруға болады. Ал аудандарда тұратындар үшін университетте виртуалды қабылдау комиссиясы жұмыс істейді. Гранттарға тоқталсақ, жалпы жоғарғы оқу орнына 797 грант бөлінді. Оның 91-і серпін бағдарламасы арқылы білім алушыларға, 300-і педагогикалық мамандықтарға. От 25
для 23 тысяч выше. Шакыртақы шамамен 23-25 мың тенге болады. Бұл мамандыққа және студенттің оқу үлгеріміне байланысты. Жылдық оқудың ақысы 20-30 пайызға көтерілуі мүмкін. Сондай облыс әкімінің 50 гранты бөлініп отыр. Оған конкурс бүгін аяқталады. Бұл гранттың ерекшелігі студенттер тегін оқығанымен, бірақ шакыртақы алмайды. Алайда оқу барысында мемлекеттік грантқа ауыса алады. Грантқа түсу үшін барлық мамандықтар бойынша ұпай әртүрлі. Мәселен, техникалық мамандықтарға 52 балл жеткілікті болса, педагогикалық мамандықтарға 100 ұпайдан асу керек. Сондай-ақ, биыл квота арқылы оқуға түскен талапкерлер де көп. Қарақоға шекара бөлімшесі 2003 жылдың қарашасында Мағжан Жұмабаев ауданында құрылды. 2020 жылы бөлімше атауы Батыр Баян деп ауысты. Бүгінгі күні мұнда 40-қа жуық әскери қызметші жұмыс атқарады. Мамандардың біліктілігін арттыру үшін мұнда оқыту жаттығу сабақтары өткізіледі. Әскери қызметшілер спорттық жарыстарға қатысып, атыс алаңында өз шеберліктерін шыңдайды. Шекара бөлімшесінде біздің әскери қызметшілер сабақтар өткізіледі шекаралық. Өздерінің дайындықтарын шыңдау мақсатында сабақтар және жаттығулар өткізіледі. Одан бөлек шекараны күзету мақсатында нарядтарға, шекара нарядтарына түседі. Из детства мы ее всегда приучаем к игре. За счет игры она, получается, дает, ну, как бы положительный результат, что собака ждет, когда эту игрушку. Получается, лежать, стоять. И вот она похвала, получается, игрушка. Ай, хорошо. Ну и похвали. Шекарада арнайы үйретілген иттер де бар. Бұл қарса, бөлімшеде 6 жылға жуық уақыт қызметте. Қызметтік ит шекараны заңсыз кесіп өтпек болған құқық бұзушыларды ұстауға қолданылады. Кинолог Ерке Шымықовтың бұл бірінші иті. Оның дайындығына 7 жыл уақыт кеткен. Дегенмен нәтиже қуантарлық. Сам ее обучил. Итті бәріне өзім үйреттім, онай болды деп айта алмаймын. Шыдамдылық пен уақытты талап ететін жұмыс. Бірақ қазіргі таңда 4 аяқты әріптесім барлық тапсырыстарды орындап, керек болса, өзімді де қорғауға дайын. Ондай жағдайлар болды. Әскери қызметшілер шекарашы болу кез келген адамның қолынан келе бермейді дейді. Себебі отан қорғау асқан жауапкершілік пен күш-жігерді талап етеді. Алдымен Шалақын ауданы ардагерлер ұйымының 8-ші есеп беру сайлау конференциясы өтті. Жиынға аудан әкімі Рахат Смағұлов, аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Тұрар Оразалин, облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ескендір Илеусізов қатысты. Мұнда биылғы жылы атқарылған жұмыстардың қорытындысы шығарылды. Дағдарысқа қарсы шаралар, коронавирус індетінен байланысты қиын жағдайларда ауданның әлеуметтік-экономикалық даму негізгі көрсеткіштерін сақтап қана қоймай, тұрақты дамуды қамтамасыз етті. Аудандағы бұл күннің басты оқиғасы Даңқ аллеясының ашылуы болды. Оған Кеңес одағының батыры және Шалақын ауданының белгілі тұлғалары 30 солтүстік қазақстандықтың есімі кірген. 30 тақта, 30 тағдыр, 30 ерлік. Барлық осы халқымыздың есінде келесі ұрпаққа жеткізу үшін осындай аллея жасау біздің ауданымыздың әкімі Рахат Назымбекұлы Смағұловтың бастамасымен басталған болатынды. Даңқ аллеясы Жеңіс көшесінде орналасқан. QR-кодты сканерлеу арқылы аллеяда есімі жазылған батыр жайында ақпарат алуға болады. Тізім жыл сайын Шалақын ауданының дамуына үлес қосқан тұлғалар есімімен толығып отырмақ. Адамдардың, білетін адамдардың келешек ұрпаққа деген жеткізе білетін, бұл кісілердің кім екенін, елде не істегенін, соның барлығын айтып жеткізе білетін, соған историяны, тарихты білдіретін аллея. Жеңіс көшесінде ауған соғысы ардагерлері мен Чернобыль апатының құрбандарына ескерткіш орнатылды. Мұнда жиналған көпшілік ескерткішке гүл шоқтарын қойып, қаза болғандардың рухына тағзым етті. Жаздың бір күні қыстың мың күнін асырайды. Еңбегіне қарай өнбегі. Ала жазда тыным көрмеген саяжайшылар бүгінде мол өнім алып жатыр. Олар көкөніс пен жеміс-жидекті дүкеннен сатып алмай, жыл бойына өздерін-өздері қамтып отыр. Солардың бірі Елена Лукамская. Оның бау-бақшамен айналысқанына 27 жыл. Былтырдан бері ол жүзім өсіруді қолға алған екен. Ну, виноград у нас всего лишь второй год. Әрине, жүзімге ерекше күтім керек. Бірінші жылы өсіргенде өнім аз берді. Қалай баптау ерек екенін білмедік. Енді бұл қателіктерімізді ескере отыра жүзімді тағы да отырғыздық. Біз үйреніп жатырмыз ғой. Тәжірибенің жоқтығынан шыны керек дұрыс өсіре алмадық. Қазір білетініміз қыста жүзімнің сабақтарын үсіп кетпес үшін жауып қою керек. Суды тым көп құймай сабақтарын кесіп отыру қажет. Қала маңындағы 136 саяжай қоғамының бірі мына Звездочка саяжайы. Қазіргі таңда мұнда 400-ге жуық учаске бар. Бұл оның жолдарына қиыршық тас төселіп, тұрғындардың жүріп тұруы жеңілдеді. Сондай-ақ су мен электр қуаты мәселесі де шешілді.
Я являюсь председателем дачного общества «Звездочка». Мен мұнда төрағасы ретінде 20 жылдан астам жұмыс істеп жүрмін. Басында жолда, электрқуаты да, су да болмаған. Бұрын саяжайға қатынау қиынға соғатын. Қазір біздің бағытта автобус жүреді. Жағдай түбегейлі өзгерді. Мен көктемнен бері қалада болған емеспін. Осында тұрамын, себебі барлық жағдай жасалған. Тамаша, жерімізде жақсы, құнарлы. Ризамыз. Мысалы, біз қандай болсын мәселе туындап қалса, әкімдікке барып өтініш жазамыз. Тез арада мәселенің шешімін табады. Саяжайшылар көкөніс пен жеміс-жидекті дүкеннен сатып алмай, бұл өнімдермен өздерін өздері қамтып отыр. Қалғанын сатып, қосымша табыс көзіне айналдырған. Айта кетейік, шаһарда көкөністерді сату үшін арнайы тегін орындар қарастырылған. Тұрғындар жеміс-жидек көкөністерді бізден әрдайым сатып алады. Экологиялық таза өнім үшін алғыстарын білдіреді. Таза, ешқандай химия қолданбаған бұл көкөністердің дәмі де ерекше. Суда, электрқуаты да бар, басқа ешқандай мәселе жоқ. Тіпті жұрт жаз бойы саяжайларында да тұрады. Көбінесе қызылша, қияр, орам жапырақ, алма, шие өсіреді. Бұл өнім жақсы. Бұл өнім жаман емес. Мен жеке секторда тұрамын, көкөністі аямай суарамын. Осы жылы пияз бен кәді жақсы шықты. Прежде всего, мы очень довольны. Биыл жақсы өнім алып жатырмыз. Өзімізге де бір жылға азық. Артылған сатып жатырмыз. Осылайша қала тұрғындарында таза экологиялық өніммен қамтамасыз етіп тұрамыз. Көкөніс жеміс-жидектерін жинап алған қала саяжайшылары өз өнімдерінен қысқа азық дайындауды бастап кетті. Мысалы, Петропавл тұрғыны Лилия Стаханова 40 жылдан астам көкөніс өсіріп, қысқа дайындайды. Лилия Михайловна қияр мен қызанақты тұздауға кірісті. Земля кормит, потому что мы пенсионеры. Мен 20 жасымнан бастап жолдасымен бірге саяжайда көкөніс жеміс-жидектерді өсіремін. Сәуірдің 29-ы елдік саяжайға. Содан бері осындамыз. Биылғы өнімнен міне қияр мен қызанақты тұздап қойдық. Сонымен қатар Лилия Стаханова таза өнімнен компот жасайды. Ешқандай бояусыз, консервациясыз таза өнім денсаулыққа пайдалы. По мере созревания мы яблочки снимаем. Саяжайымызда алманың 4 түрін өсіреміз. Олар піскенде тамыз қыркүйек айында жинап аламыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай, кесеміз де күннің көзіне кептіріп қоямыз. Кейін компот жасалады. Петропавлда 136 саяжай қоғамы, 23 мың саяжай бар. Бұдан басқа есі жатқан 24762 учаске есепте тұр. Республикалық веложарыста Нұрсұлтан, Қарағанды, Сарань, Орал қалаларының және Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарының құрамалары бақсынасты. Барлығы 9 команда 70 спортшы қатысты. Алайда олардың барлығы бірдей соңғы кезеңге жете алмады. Сегодня стартует 59 человек. Бүгін 59 адам бақсынайды. Кейбірі жарыстан шығып қалды. Бірі сүрініп жатса, енді бірі техникалық ақаулардан қатыса алмайды. Бүгін бізде 15 шақырымдық жеке жарыс өтеді. Жарысқа жасөспірім ұл-қыздар қатысып жатыр. Паралимпиадашылар арасында велоспортты ілгерілетуде үміт клубының өкілдері де жоспарлап отыр. Паралимпиадашы Алексей Галятин спорттың әр түрінен бақ сынап жеңістерімен қалың бұқараға танымал. Веложарысқа да қатысады. Көңіл күйім өте жақсы. Жарыстарға қатысқам, бірақ ол кезде әлдеқайда сылбыр болдым. Мен баяу жүретінмін. Қазір жаттығып дайындалдым. Жақсы нәтиже көрсеткім келеді. В России это есть, паралимпийцы есть и одна. Ресейде мүмкіндігі шектеулі жандар қатысады. Бір қолы немесе бір аяғы жоқ спортшылар да өнер көрсетеді. Бізде бұл Астана мен Алматыдан басқа жерде дамымаған. Мұндай сайысты паралимпиадашылар арасында да ұйымдастырғым келеді. Мен өзімді мүгедек деп санамаймын. Қауіпті адамдармен сайысты бастаймын. Бұл олардың деңгейінде болуға деген ынта береді. Веложарыстың алғашқы күні қашықтық 40 километрді құрады. Жарыстың үшінші күні спортшылар 50 шақырымды бағындырды. Үш күннің қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте Нұрсұлтаннан келген құрама көш бастаса, ал біздің жерлестеріміз екінші орынды місе тұтты. Я занимаюсь велоспортом уже 5 лет. Велоспортпен айналысқаныма 5 жылдың жүзі болды. Осындағы және Сарайын қаласындағы сайыста жүлдегер болдым. Ал Қарағандыда өткен ел біріншілігінде біздің команда күміс еншіледі. Республикалық велосайыстың жеңімпаздарына кубок пен медаль табысталды.